Биыл Шучье Бурабай курортты аймағының су айдындарын тазалау жұмыстары жүргізіледі. Осы күні оған қатысты құжаттардың жобалық сметасы әзірленуді. Бұл жөнде бүгін өткен жыл қорытындылап, алдағы жұмыстарды пысықталған қоршаған орта және су ресурстары министрлігінің алқа отырысында ведомство басшысы Нұрлан Қаппаров баяндады. Министрдің айтуынша, былтырда бұл бағытта маңызды шаруаның басы қайырылған. Ведомство алдында тұрған ең маңызды міндеттердің бірі биоресурстарды қорғау және көбейту. Оның ішінде бекіре тұқымдас балықтарды сақтау мәселесі, Атырау және Орал Атырау бекіре балықтарын өндіру зауыттары былтыр табиғи ортаға 7 миллионға жуық бекіре шабақтарын жіберді. Елімізде балықтың басқа да құнды түрлерін өндіру жұмыстары қолға алынған. Министрдің айтуынша, Астана аймағын көгалдандыру жұмыстары жалғаса береді. Былтыр қала маңында 5000 гектар алқапқа ағаш отырғызылды. 2015 жылға дейін Астана айналасындағы жасыл аймақтың ауданы 75000 гектарға дейін жеткізіледі. Министр басқа да маңызды жұмыстарға тоқталды. Сондай-ақ, президент жолдауындағы негізгі басымдықтарды орындауға бұл ведомствоның да мүмкіндігінше белсенді араласатынын айтты. Президенттің және үкіметтің тапсырмаларына сәйкес 2013 жылы министрлік қызметі экологиялық қауіпсіздікті одан әрі қамтамасыз етуге, қоршаған ортаның ластануы деңгейін төмендетуге, жасыл экономика принциптерін енгізуге және экономика салаларын сумен ұтымды қамтамасыз етуге бағытталды. Министрлік өзіне артылған және функциялар мен өкіліктерді өскере отырып, мемлекет басшысы қойған міндеттері шешу үшін барлық күш жігерін жұмсайды.